Ассалаумағалейкум, қайырлы күн, достар! Менің есімім Ұшқын Дәуренбай, Қытаймен бизнес тренері. Бүгінгі осы видеода Қытаймен бизнес туралы керекті ақпаратпен бөлісемін. Мұқият тыңдаңыздар. Қазіргі таңда Қытаймен бизнес біз үшін өте маңызды. Бүкіл әлем Қытаймен бизнес қалай жасап жатыр? Қазіргі таңда ешкім Қытайға барып, зауыттардан тауар алмайды. Интернет дамыған заманда интернет арқылы және де осы тасымал компаниялардың бірігіп, үйде отырып заказ беріп, тауарын алдыртып жатады. Қандай сайттармен жұмыс жасалады? Бұл жерде төрт үлкен сайт бар: бірінші AliExpress, екінші Alibaba.com және де Taobao 1688.com сайттары. Бірінші сайт, қарап отырсаңыздар, AliExpress.com сайты. Қазіргі таңда Қазақстанда көптеген кісілер осы AliExpress-тен тауар алдырады. 25-те 40 күннің аралығында сіздің қолыңызға тиіп жетеді. Қазақстан ішкі нарығымен салыстырғанда бұл жердегі тауардың бағасы шамалы түрде арзан және де сапша тауар түрі өте мол. Бұл жерде Қазақстанға доставка бар және де төлем жасауға болады Мастеркард және Визадан. Екінші сайт біз ол Alibaba.com сайты. Бұл сайт B2B мақсатында құрылған сайт, яғни бүкіл әлемге бизнес ту бизнес сауда жасағанға, осындай бизнеспен айналысқан кісілерге арналған сайт. Егер де сіз өзіңіздің бизнесіңіз болса және де осындай оптом шығаратын сайттан алсаңыз, сізге жақсы маржа қалады. Alibaba.com сайты және де қазіргі таңда тендермен айналысатын кісілерге өте пайдалы. Қазіргі таңда 60% тендер Қытайдан келеді, ал тендердің тауарлары осы Alibaba.com сайтымен жұмыс жасалады. Өкінішке орай, бұл жерде Alibabада тікелей Қазақстанға әкелетін доставка және төлем жүйесі жоқ. Қазір көбінесе осы тасымал компанияларымен және де осы Қытаймен бизнес жасайтын компаниялармен бірігіп, тендер тауарларын әкеліп жатады. Үшінші сайт ол Taobao сайты. Taobao сайты розница сайт, бүкіл әлемге өз тауарын шығарады және де басқа шетелдің тауарлары осы сайтта Қытайдың ішкі нарығына сатылуға мүмкіндіктері бар. Бұл жерде розница кез келген бір үштік алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Қазіргі уақытта Қазақстанда тікелей алуға мүмкіндік жоқ, бірақ та Қытаймен бизнес жасап жатқан кісілер арқылы осы сайттан да заказ берсеңіздер болады. Төртінші сайт ол 1688 сайт. Бұл сайт негізінен бүкіл сайттардың негізі, түбірі десек болады. Американың Амазоны болсын, қазір Қазақстанның сату kz, Технам болсын, болмаса Қытайдың AliExpress, Alibaba.com сайттары болсын, осы сайттардың тауарлары осы 1688 комнан шығады, яғни 1688 тауармен қамтамасыз етеді. Бұл 1688-ге Қытайдың 90% зауыттары тіркелген, яғни тікелей зауыттан ең арзан бағада тауар алдыруға мүмкіндік бар. Егер де осы 1688-бен жұмыс жасай білсеңіздер, сенімді эксперт және де сенімді жылдам тасымалмен жұмыс жасайтын болсаңыздар, өздеріңіздің саудаларыңызға, бизнестеріңізге өте үлкен пайдасы тигізетініне сенемін. Егер де осы видеода керекті ақпараттарыңызды алсаңыздар, төменге лайк басыңыздар. Кез келген сұрақтарыңыз болса, маған жазыңыздар, хабарласыңыздар, WhatsAppта жазсаңыздар болады. Сау саламат болыңыздар.